Латвия адамның иммун тапшылығы вирусмен жұқтырылған иммун тапшылығының синдромы ауруларының таралу ауқымы бойынша Еуропада көш бастап тұр. Мамандар инфекция эпидемиясын болдырмау үшін дабыл қағып жатыр. Олар шұғыл шаралар қолданып, төтенше жағдай жариялауды талап етті. Бірінші наурыздағы деректерге сүйенсек, Латвияда 7033 адам иммун тапшылығы вирусын жұқтырған. Оның 26%-ы СПИДке шалдыққан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұны Еуропа аймағындағы абсолютті рекордты көрсеткіш деп атады. Індеттен әрбір 5-ші латвиялық азамат көз жұмады. Тіпті ауру жұқтырған науқастардың саны ресми көрсеткіштен де көп болуы ғажап емес. Көпшілігі не ауруын жасырады, не ол жайлы мүлдем бейхабар жүреді. Елімізде бұл індеттің дендеп бара жатқанына бірнеше жыл болды. Қаржы тапшылығын ескеретін болсақ, 2009 жылдан бері қарай АИТВ жұқпасымен ауырғандар бойындағы дертін дер кезінде емдей алмай асқындырып алған. Осындай себептерге байланысты індеттен уақытында айыға алмай келеміз. Бұрын қауіп нашақорлардан келетін, қазір жұқпалы дерт жыныстық жолмен көптеп тарап жатыр. Қазір Латвияда АИТВ дерті барлық жастағы адамдарды қамтып отыр. Балада қарияда құтылалар емес. Ең көп жұқтырғандардың дені 20 мен 40 жас шамасындағылар. Тіпті жылдан жылға анадан құрсақтағы балаға жұққан жағдайлар да көбейіп келеді. Қазір науқастарды бұл аурудан түбегейлі жазып алу мүмкін болмай тұр, бірақ өмірін ұзартуға болады дейді мамандар. Для меня катастрофа. АИТВ жұқтырғандар дәрі-дәрмекке қол жеткізе бермейтіні рас. Ал дәрігерге қаралғанша бойындағы дертті асқындырып алады. Бұл үлкен қасірет дер едім. Бұны бұлай қалдырмай тиісті шаралар қолдану керек. Соңғы 4 жылда Латвияда АИТВ және ЖИТС эпидемиясына қарсы ешбір бағдарлама қолға алынбаған. Денсаулық сақтау министрлігі осы олқылықты жою үшін 3 жылдық бағдарлама қабылдады. Ол келесі жылдан бастап жұмыс істейді. Алдымен құжатты үкімет бекітуі керек. Жоспардың бірінші бөлігі бойынша індет туралы қоғамды жаппай ақпараттандыруымыз керек. Яғни оқушылар мен мұғалімдер осы мәселе бойынша еркін сөйлесе алатындай болуы қажет. Екінші бөлімі індетті жұқтырып алған қауіп туғызатын топтағы адамдармен жұмысты қарастырады. Бұл жоспардың жүзеге асуына 70 миллион еуродан астам қаржы қажет. Ал елдің денсаулық сақтау министрлігі қалай болғанда да індеттің алдын алу үшін АИТВ дертінің таралуына жол бермеудің амалын қарастырмақ. Рауан Мыңбаев, Марина Петрова, Сергей Самойлов, арнайы хабар 24 үшін Латвиядан.